Ақылы жағажайлардың біріне демалуға барған қаланың 13 жасар тұрғыны ауруханада ем алып жатыр. Су бетінде зулаған жүзу құралы аяғасты аударылып, ойын сауықтың соңы қайғыға ұласты. Бұл оқыс оқиға әлеуметтік желілер арқылы желді есіп, тұрғындар арасында қызу талқыға түсті. Оқиға 8 тамыз күні ақылы жағажайлардың бірінде болған. 13 жасар жасөспірім гидроскутерге байланған тюбингпен жүйткіп аударылып қалған. Нәтижесінде көк бауырынан жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Алайда демалыс орнында бірде-бір медицина қызметкерінің болмағаны қынжылтады, дейді әлеуметтік желі арқылы жанайқайын жеткізген ата-ана. Ал басты сұрақ, жағажайлардағы көлік құралдары қауіпсіз бе? Өңірде 500-ден астам жүзу құралы тіркелген. Скутер акциясы басталғалы 128 шағын көлемді кемелерге тексеріс жүргізілген. Жесінде 41 құқық бұзушылық анықталды. Аталған акция аясында Батыс Қазақстан облыстық көліктік бақылау инспекциясы мамандарымен рейдтік шаралар тұрақты түрде жүргізіледі. Шаралар барысында көптеген су көлігі саласындағы заңбұзушылықтар орын алып жатады. Самал аудандағы ақылы жағажайлардың бірі бүгінде қалалықтардың сүйікті демалысы орны. Келушілердің көңілінен шығып пайда табу мақсатында мұнда кәсіпкерлер аттракциондар санын еселеп арттыруда. Шағын катерлер мен қайықтар, катамарандар да күн санап көбейіп келеді. Сондықтан жағажай әкімшілігі қауіпсіздік қағидасын баса назар қалған. У нас есть. Келушілерді бақылауға алған өз құтқарушыларымыз бар. Арнайы биік тұғыр орнатылды. Сол арқылы мамандар тұрғындарды алыстан ақ бақылау отырады. Отбасы мүшелерінің бірі жоғалып кетсе, арнайы дыбысты хабарлама арқылы іздеуге де болады. Заң бұзушылықтың ұсақ түйегі болмаса анық, себебі оқыс оқиға бола қалса, таразының басына адам тағдыр тартылады. Сондықтан тұрғындардың өздері де қауіпсіздік қағидасына салғырт қарамауын сұраймыз, дейді мамандар. Гүлсер Амрат, Алмас Адиет, Файдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.